Біз «Біргеміз, бірге жарқырайық» фестивалі Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасының қолдауымен Шымшаһарда жалғасын тапты. Іс-шара «Шымкент менің бақшалы қалам» деген ұранмен өткізілді. Жиынға жиылған жұрттың қарасы 6000-ға жуықтайды. Оларды бастап облыс әкімі Жансейіт Түймебаевтың өзі келіп қатысты. 80000 адамның сіздердің отырған ағаштарыңызды ертең бірнеше жылдардан кейін қарайтын боласыздар. Қалай өсіп тұрғанын. Керек болса аттарыңызды жазып кетіңіздер. Кейін балаларыңызбен кеп көресіздер. Ағайындарыңызбен кеп көріңіздер. Яғни Шымкент нағыз Шымқала болу керек. Шатқал бағдарламасы облыс әкімінің бастамасымен өткен жылы қолға алынған болатын. Жыл ішінде 7 жерге жаппай ағаш отырғызылып, бүгінде бой түзеп қалған. Бұл жиынның өзінде Самал 2 шатқалында 80000 түп жеміс ағаштары отырғызылды. Жансейіт Түймебаев бастаған мемлекеттік қызметкерлер, ақсақалдар, жастар барлығы да игі шараға жұмыла атсалысты. Көпшілікті жиып, осы жерде мына шатқал мәселесіне көшет отырғызу болып жатыр. Бұл тірлікті мына елбасымыз және де осы облыстың басшысы Жансейіт Түймебаевтың тікелей басшылығының арқасында осы шатқалдарды ретсіз қалдырмай, осыны тазалап, көшеттерді отырғызып, адамның саялы бір демалыс жеріне айналдыруға жиып жатыр. Біз шырайлы Шымқаламыздың көгеріп, жасыл желекті болғанын қалаймыз. Соған өз үлесімізді қосқымыз келеді. Және де бұл біздің жасыл желекті қаламыздың, табиғатымыздың, қоршаған ортамыздың, денсаулығымызға өте пайдалы. Біз осындай іс-шараға қатысып отқанымызға өте ризамыз. Біз «Біргеміз, бірге жарқырайық» фестивалі қоғамдық маңызы бар бастамаларды дамыту қорының ұйымдастыруымен өткізіліп отыр. Эстафеталық шараның жалғасы енді Ақтөбе қаласында көрініс таппақ. Жиын барысында фестивальдің символы салтанатты түрде Ақтөбе қаласының өкіліне табысталды. Қасым Хабибуллаұлы, Нұрдәулет Ыбыраев, Нар-Ньюс.